Сен қиындықтан қамықтың ба? Өмірге деген құлшынысын құлдырады ма? Әлде сынақтар қоршап алды ма? Қайғырма. Себебі қайғыру саған бау-бақшаны, өмірді абақты етіп көрсетеді. Қанша өкінсең де, қапалансаң да, бұл мәселенің шешімін жақындатпайды. Демек, сен асауатты ауыздықтағандай тізгінсіз көңіліңді сынаққа көндіруің керек. Сабыр ет. Қиналған адамның көңіліне демеу болатын ең жақсы емшінің аты сабыр деп аталады. Сен сағындың ба? Біл, Алла тағала сыр мен сыбдырды естуші. Сен жақсы көрген жанның иесі де Алла тағала. Ол жүректерге әмір жүретін жалғыз құдірет. Алла оның жүрегін сен қалаған жаққа бұра алады. Сен қарызға батып қажыдың ба? Онда ойлашы, сені бай немесе кедей ететін, сенің тағдырыңның өлшемін белгілеп қойған кім? Әрине, ол Алла. Ал қиналған сәтінде өзіне жақындаған адамға күтпеген жерден ризық беретінін Алла тағала Құранда уәде берген. Менің пешенеме Алла бекіткен ризықты ешкім тартып ала алмайтынын білгенімде жүрегім тынышталды деген ғалымдар. Сенің тілегің қабыл болмай жатыр ма? Қайғырма. Себебі Алла тағала саған ол істің хайырлы емес екенін біліп тұр. Ауырдың ба? Күйеуінің көңілі суып кетті ме? Отбасыңның тыныштығы бұзылды ма? Жұмыстың алға баспады ма? Әлде жолың жабылды ма? Қандай жағдайда да жабығып, қайғыға ұшыраған адамның тілегі мен жаратушының арасында перде болмайтынын біл. Дерттен қамыққан қандасым. Егер сенің басыңа батыстан бақытсыздық келсе, оны күншығыс тарапына бақытта. Егер саған біреу бір стакан лимонның ащы шырынын ұсынса, сен оған бір уыс қант қос. Темірді шыңдау үшін отқа салатын сияқты, сен қиындықты өзіңнің пайдаңа бейімде. Оның бетіне күліп қара. Сондықтан нағыз күштінің панасына кір. Алланың қазынасы ешқашан таусылмайды. Ұйқысыздықтан, қайғыдан күйзелген достым. Қане, Алла тағаланың есімін есіне алып дауыста. Тіле Раббың. Бақыт пен қуаныштың, тыныштық пен шипаның да иесі Алла тағала. Кез келген емнің кілті де оның қасында. Өйткені ауруды да сынақ үшін жаратқан сынақшының да өзі Алла тағала. Ғұламалар, егер Алла сен жақта болса, сенде қандай қорқыныш болуы мүмкін? Егер Алла саған қарсы жақта болса, кімнен пана тілемексің? Деген екен. Егер Алла тағала саған жәрдем етуді қаласа, тіпті физиканың заңдылықтары да оған қарсы тұра алмайды. Себебі оның шамасы келмейтін қиындық жоқ. Алланың аяттарын оқыда еңсеңді көтер. Видео ұнаса лайк басып, арнама тіркеліп, қоңыраушаны баса кетіңіз. Келесі видеода кездескенше, ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.